Қопардағы жылыжайлардың жұмысшылары ереуілге шықты. Олар жұмысқа келгенімен жұмыс істеуден бас тартуды. Адамдар жыл басынан бері барлық әлеуметтік аударымдарды төлеуді сұрап отыр. Жұмысшылардың айтуынша жалақыдан ақша ұсталған, бірақ зейнетақы қорына аударылмаған. Оларда медициналық сақтандыруда жоқ. Наразылық білдіргендермен арнамыздың түсірілім тобы кездесіп қайтты. Басымызда біздің дұрыс үйімізде жоқ, например, біз басымызда қаншама кредитіміз бар. И бұнда анау проколка, анау шөп жылған, андайымдайға біз бара алмаймыз. Мұндай қызмет үшін жылыжай қызметкерлерінің пікірінше 150 мың теңгеге жуық ақша алады. Бірақ олардың соңғы 2 айы кешіктіріліп төленген. Ең бастысы медициналық сақтандыру жоқ болғандықтан емханаларда оларға қызмет көрсетілмейді. Сондықтан көшеден бәрі 100-ден астам жұмысшы жұмысқа келген. Жұмыс істеуден бас тартты. У нас выдерживает пенсион. Бізде зейнетақы сақталар және мәмс арқылы біз ауруханаға барамыз. Бізде сақтандыру жоқ. Дәрігерлер бізді қабылдамайды. Бізді кеше жұмысқа кіргізбейді деп қорқытты. Біз жұмыс орнымызда отырып, айлығымызды талап еттік. Бір апта 5 күн бәлінішінен болды, 6 күн. Ары қарай маған бәлінішіне ашқан жоқ. Өйткені страховка жоқ. Мен бес содержаниеде ешқандай бәлінішінсіз жаттым. Енді бізге мында директор айтты дейді бізге. Бізге бастығымыз директордың айтқан сөзін жеткізіп тұрады. Онда маса шығып жүре беріңдер жұмыстан. Менде жұмыскер жетеді, басқа жұмысшыларды әкелем дейді. Біз мысалы мында жетіскенімізден жүргеніміз жоқ. Алайда жылыжайшылар басшылығы жұмысшылардың сөзін кәсіпорынның іскерлік имиджіне нұқсан келтіреді деп есептейді. Олар соңғы 2 айдағы жалақының кешігуі мен аударымдарды жоққа шығармағанымен кейбір жұмысшылардың дәрі-дәрмегіне көмектесіп, дәрігердің қабылдауына ақша төлегенін айтты. Екі айға қарызымыз бар, ол төленіп жатыр. Кешіктіріп, барлық мемлекеттік баж салымдарды, заңмен белгіленген айыппұлдарды төлей отырып, біз төлейміз. Мәміс осы аптада төленеді. Дегенмен сіз түсіну үшін, мамырдан тамызға дейін аралық, бұл жылжай маусымы емес. Осы 3-4 айда біз өтелкен шығынмен жұмыс істеп жатырмыз. Мұндай жағдайға тап болған, бірақ шыдауға келіспейтін азаматтарға арзангерлер кәсіпорынның келісім комиссиясына, ал ол жоқ болса, жұмыс берушінің үстінен шағым жазу арқылы еңбек бөліміне жүгінуге кеңес береді. Егер бұл нәтиже бермесе, сотқа жүгіне аласыз. Осы даулы мәселені қарастырған кезде жалақыны уақытылы төлемеген үшін моральдық залалды өндіріп алуға болады. Егер заңсыз жұмыстан босату жағдай орын алса, қызметкер де осы заңсыз жұмыстан шығаруға сотта шағымдануда құқылы. Әдетте сот тәжірибесінде мұндай талап 90%-на қызметкердің пайдасына қанағаттандырылады. Себебі мұндағы жұмыс берушінің әрекеті заңсыз. Қызметкерлермен еңбек шарты жасалмаса да, еңбек қатынасының фактысы сотқа дәлелденуі мүмкін. Дәлелдер өткізу пунктіндегі журналдағы қабырға суреттері немесе әріптестердің айғақтары болуы мүмкін. Юлияның айтуынша, соңғы уақытта сот отырыстары көбінесе жұмысшылардың жағына шығады екен. Ақсәуле Еділқызы, Жандос Бақытұлы, Данил Заславский, 5-арна.